Körşü Özbekistan'da 25 min qari var. Körşü bizden az Kırgızistan'da 5 min qari var. Kur'an jattağı. Bizde Kazakistan'da kança qari var? Aytıñızdır. 300 dey qari var deydi. Ol 300 degeni bir bitirgeni koldarına sol 300'nin bärine Kur'an berip hatım şık dese muhallatındar da var. Sudırap turup su bolup ağıp turgan joq 300'nin bäri. Bükül 17 milyon halkka 300 qari. 300 qari. Mektepke qariliqqa jattatuğa balasın bermeydi. Өйткені бере жатып айтады, мен балам кім болады дейді. Оның баласы міндетті түрде финансист, президент, бастық болу керек та сол жерде. Міндетті түрде. Ондай болмай ма, онда бермеймін дейді. Сонда Раббыңның сөзін білмесең, оған зейін қоймасаң, онда неге мен мұсылманмын деп көкірегіңді ұрасың, айтыңшы. Kur'an'da savatta okuyalmau, bu sizden betinizde ar, bağırlar. Kattaydı demeyiniz. Bırak eğer namısınız olsa, Kur'an'da aşıp sonu okup ürünesiz. Soğan zeyin koyup, soğan vaxtınızda beresiz. Peygamberimiz aytadı, Kur'an'ı jok, musulman, egesiz kalgan üysü yaktı deydi, atkora ol. Ол жерге әр нәрсе кеп дәрет сындырып кететін егесіз үй ол. Сондықтан бауырлар, Құрансыз мұсылман атану бұл өте ар намыстың жағдайы. Көңіл бөліңіз. Құран жаттаған қарилларымыз бар. Құраннан сауатты сабақ беретін азаматтарымыз бар. Есіктеріміз ашық. Келіңіздер. Оқып үйреніңіздер. Ғылымға көңіл бөлмеу мұсылманды адастырады. Қазір араларыңыздан тұрғызып алып мен сұрайыншы, 40 парызды айтып бер дейінші. Мүдірме айтатындарыңыз бар ма екен? Осы жердегі айтылған сөз жай ғана ой керемет айтылды деп үйге барып қайтадан тыныш ұйқыға барсын деп айтқым келмейді. Бәлки сіздерден бауырлар амал күткім келеді. Өйткені мен сіздерге иншалла аманатымды жеткіздім деп түсінемін. Ал енді осы аманатқа жауабын сіз Алланың алдында өзіңіз беріңіз. Саған осылай айтылмады ма? Саған осылай деп айтылмады ма? Ескертілмеді ма деп сұралатын ол енді сіздерсіздер. Мен өзімнің ойымдағы жеткізетін нәрсемді жеткіздім бауырлар.